армысыздар, эфирде Астарлы ақиқат, сіздермен бірге Дина Төлепберген. Күз келсе, кететін әдеті бар. Астарлы ақиқатқа Саят Рысқұлов көмек сұрап хабарласты. Алты баласының анасын іздеп жүр екен. Айтуынша, әйелінің күз мезгілінде үйден қашатын әдеті бар көрінеді. Балаларды зат құрлы, көрінгенің босағасына тастап кетеді. Артынан жинап шаршадым дейді. Осымен 14-ші рет аяқтан тозып әйелін таппаған кейіпкеріміздің ақырғы үміті бізбен сізде. Он соқ жылда күзде үсіп кетіп қалады. Мен іздеймін артынан барып. Жалдым, әкпелем, өзім ұрмаймын, соқпаймын оны. Күз келсе құтырады. Жапырақ сарғайып күн суытқанда Саят Рысқұлов ел қатарлы егін жинауға емес, әйелін іздеуге кіріседі. Сөзіне сенсек, осымен 14-ші күз алты баласының анасын іздеуге аттанғалы отыр екен. Сүйіп қосылған жарының бұл жолы қайда баратына, кіммен қыдыратына ол үшін жұмбақ әрине. Жылда өткені күзде осындай күзді күні кетіп қалады. Жылда уже бір жыл емес, екі жыл емес уже. Былтыр кетті жаңа февральда. Қақырыс карантин кезінде Алматыға мен барып қайтыма 25 мың 30 мыңдай ақшам келіп отырды. Өзі жаңа маған ровнылар қағаз жазып берді қолыма. Распискамен жүрдім ол кезде. Адам жүрмін деп. Сонымен жүрдім. Сол кезде де Алматыда. Өзі миллион ақшам кетті. Қазір 500 мың үстінде ақшам кетті. Кеше мен қызыма 231 мыңға телефон бергім. Соны апарып 60 мың теңге сатып жіберді. Күзде құтыратын келіншегім құр кетпей алты баланы алты жаққа шашып кетеді. Артынан жинап аламын. Қазір анасының қисынсыз қылығына балалар үйреніп қалды. Үйді өздері тауып келеді дейді Саят. Балаларды апарғанда бір қадырғам дейді, соның үйіне апарған. Сөйткенде соның үйіне тастаған. Сөйткенде ол бір 5 күн ба 6 күн ба қараған жаңа қадырғасы. Сөйткенде қадырғасы алғанда ол балашаған. Бұдан балашағасынан ығыр шыққан шығар оның да. Сөйткенде жаңа Гүлзаттың үй жанына апарғанда, көшеге апарғанда тастағанда кетіп қалған ол да. Ол да сөйтіп балашағым жаңа апасының үй жағын біледі, сол көшемен түсіп барған өздері жаяу. Саят күз келсе көше кезіп қыста қайта оралатын келіншегінің қылығына енді төзбейтінін айтып отыр. Осы жолы тапса ана құқығынан айырып ажырасып тынбақ ниетте. Сонымен өз балаларын тардай шашып, өзі жоғалып кеткен әйелді табуға көмектесіңдерші деп бүгін біздің студиямызға Саят Рысқұлов келіп отыр. Қарсалайық. Мырза, сәлеметсіз бе? 14-ші мәрте әйеліңіз үйден кетіп жатыр екен. Яғни 14-ші күзде сіз әйеліңізден айырылып қалып отырсыз. Бұған сонда күз мезгілі кінәлі ме, әлде сіз кінәлісіз бе? Мен өзім шылым тартпаймын, арақ ішпеймін, өзім уақытта жұмыс жасаймын. Жұмыстан келген кезде мен кеше келдім, жұмыстан келсем әйелім жоқ. Сонымен балаларым бәрін алып кеткен, звондасам телефон біресе алады, біресе алмайды. Қашан кетіп қалған сонда? 21 күні кетіп қалды үйден. Ешқандай хабар жоқ, қайда екен білмейсіз? Оны білмедім оны, қайқта жүрген өзім білмедім. Әңгімемізді әріден бастайықшы, қашан үйленген едіңіз? Жалпы әйеліңіздің аты жөнігім? 2005 жылы үйлендік қо. 2005 жылдан бері осы көріп білатқаным осы. Аты кім? Гүлзат. Гүлзат? Иә. Ол кезде оның жасы нешеде болатын? Сіз қаншада едіңіз? 15 жылы. Ата-ананың келісімімен алдыңыз ғой? Иә, ата-ананың келісімімен. Қазақстан Республикасының заңы бойынша 16 жасқа толған. Заңды, заңды түрде некеміз бәрі бар. Қызды алу үшін ата-ананың рұқсаты керек. Иә, оның бәрі бар. Араларыңызда қазіргі таңда қанша бала бар? 4 қыз, 2 ұлым бар. Керемет. 6 баланың әкесі. Иә. Үйден кету әдеті қашан байқалып басталды? Сол қосылғалы бері осы ғой менің көріп отқаным. Былтыр осы февраль айында кетіп қалды. Как раз карантин кезінде сонымен арыз етіп берді, сонымен ақырында мен роботқа не жаздым. Осында осында әйелім жоғалып кетті дедім. Кеткенде ескертіп кете ме, әлде? Оны ешкімге айтпайды, ештеңге айтпай кетіп қалады, өзінен өзі кетіп қалады. Қанша күнге мәселен жоғалып кететін әдет? Былтыр мен 4 айдан кейін осы Алматыдан тауып алып қайтқам болатын былтыр. 4 ай бойы не істеп жүр екен? Оны білмедім, не істеп жүрген сонымен. Сұрамадыңыз ба сіз әйеліңізден? Қайта келген кезде бір ұрыс керіс жанжал болған шығар, себебін сұраған шығар? Жоқ, сұрамадым мен одан. Ал балашағасыңыз қайда болады? Балашақ өзімде болды, ол кезде әкесімен тұратындығым.
Әкеземінде болды баласағым. Сонда сіздің араңызда мен түсінгенім, ата-енемен тұрдыңыздар, е? Сіздің ата-анаңызбен. Сондағы жанжал әйеліңіздің мүмкін ата-енесімен тұрғысы келмегендіктен бір ұрыс-керіс болғандықтан қашып кетіп жүрді ма? Оны білмедім, бірақ қазір енді ата-анамнан бөлек тұрып отырмын ғой, мен қазір бөлек, қазір квартирада тұрып отырмын қалада, Шымкент қаласында. Бөлік тұрып отырсақ та мен қазір осындай болып отырмын. Негізгі басындағы себеп сол деп айтып еді, сізден себебін сұраған шығар, сіз қайта-қайта неге қашып кетесіз? Мен соны сұраймын, сөйтсем айтады, білмеймін дейді. Сөйтсем жаңағы білмеймін, кетіп қаламын дейді. Мен айтамын да оған, сен болмаса оқытыл, болмаса көрін. Дәрігерге бір апардыңыз ба? Ау? Дәрігерге оған көрінбеді, оған көрінбеді. Бәлкім ақыл есінде бір... Бірақ ақыл есі тура ғой. Дұрыс па? Сау? Иә, сау. Өзіңіз ұрасыз ба, соғасыз ба? Ондай, осы 14 жыл болды мен бір ұрмаған әйелімше, бір шертпеген маңдайынан. Сіз біздің редакторларымызға оның осы кеткені 14-ші рет кетіп жатқан. Иә, 14-ші, иә, жылда осы. Бүкіл ауыл уже масқара болды, ауылдан сөйтіп мен ентімді алып кетіп қалдым. Есептен жаңылысқан жоқсыз ба? Есеп одан көп те болуы мүмкін. 14-тен көп те болуы. Одан да көп. Иә, одан да көп болуы мүмкін. Біз сіздің әйеліңіз деп оның төркініне барған болатынбыз. Гүлзаттың анасы Шырын Төлегеновадан сұрайықшы өзінің қызының жағдайын. Қой, қайт, қайт, неше рет келсе қайтар жерім. Менің қызым содан маған келмей отыр. Мен барсам, мамам қос жерет деп. Отынан кіріп, күлінен шығады. Еше үйінде отырып, мысалы өзің ойла, детский ақшасына барса, например, мен жолда тоқтап таксиге мінем ба? Жолда мінген таксиге мінсе, сен жолға беріп келдің ба? Сен жа**сың, неге таксиге мінесің? Айерде біреумен сөйлесе, неге омен сөйлестің, сол жа**сың сен. Кеше қайнысы кеп үйіне жатса, бай айтқан қайның қойына кіріп алмайсың ба? Жа**сың деген, сол сөздер жақсы ма? Мама деді, тойдым деді, мынандай емес, мынандай болды. Сонда анасының сөзіне сенсек, сіз қызғаншақ екенсіз ғой? Енді қызғанатын орны болады өзінің де. Сонда қараңыз, сізден кетеді. Иә. Кеткенде қайда баратынын сіз білмейсіз. Білмеймін. Соңғы мәрте кеткенінде қайдан дауы бар? Алматыдан алып кеттім, осы Алматыдан. Не істеп жүр екен мұнда? Осында жүрген подругалармен ішіп жеп, жаңа бір сайт бар екен, сайтқа жаңа қыздар отырып, жаңа ішіп жеп отырады екен ғой. Сонымен жігіттер шақырып отырады екен. Сол сайттан тауып алған былтыр. Ол кезде кешірдім мен, бала шаға үшін кешіргенмін, ол кезде алып келген мен оны. Балаларды сағына ма? Кез сағынатын болса балдарды апарған, жаңа бір подруганың үйіне дейді. Сөйткенде екі күн қасында болған, балдар тастағанда өзі кетіп қалған. А балдар сағынатын болса сөйтемін, қолымда 231 мыңға телефон әпірген қызыма. Оны апарғанда 60 мың теңге сатып жіберген. Жылда осы күз болғанда 14 жыл болды сонда. Иә. Балдардың ақшасы болады ғой, жаңа жәрдемақысы. Алады да кетіп қалады, соның бәрін жаратады. Ол балдарға жарасымды жоқ қой. Үнемі кетіп қала беретін болса, үнемі дау болса араларыңызда, 6 бала қайдан туған? Өзіне. Кеткен келген кезде бір қуанып, осы баланың дүниеге келуіне бір себеп бола ма? Сондай да болған жоқ. Сізді бір сағынсын деп әдейі кетіп қала ма? Қадіріңді білсін деп кетіп қала ма? Бұндай да жағдай болады. Енді мен шын мәнінде бір әйелдің психологиясын түсінгім келіп жатыр да. Психологияда болады ондай да. Өзінің жаңа маңызды сезіну үшін, күйеуінің жылулығын, махаббатын сезіну үшін, өзінің керек екенін сезіну үшін кейбір жағдайда ондай да жағдайлар болады. Психологиялық тұрғыда сондай бір іс-әрекеттерге барып, яғни күйеуі іздейді, сол процестің барлығы ұнайды, өзін маңызды сезінеді, ол да мүмкін. Бірақ енді мен түсінбей жатқаным, сіз ішпесеңіз, шекпесеңіз, ұрмасаңыз, бұл жерде бір ғана күдік болып тұр, ол ер мен әйелдің арасындағы қинап жынсы қарым-қатынасқа тартатын өзінің әйелін. Оған кешіріңіз, мүмкін менің күдігім бойынша, ойынша, мүмкін сіздің өзіңізде де бір қателік болғандықтан, әй жарайды, бұл бос кетпеді ғой, енді менен де кетті деген сияқты ой болған шығар, мүмкін өзіңізде кінәлі болғаннан кейін бір түсіністікпен қараған шығарсыз. Сонымен күздің кесірі ме, әлде күйбең тірлік шаршатты ма? Алты баласын алты жаққа тастап жоғалатын Гүлзат Төлегенованың ақиқаты аздаған жарнамадан соң. Андай бір жеңіл жүрістілердің ішінен шыққан ғой, мен өзіне де келінім, өзіне де айттым. Қазір өзіңіз ойлаңызшы, менің қызым кетті, үйіне тоқал апарып отырысып қойып, сонысы дұрыс па? Сонда қазіргі таңда әңгіме болып жатқан мемлекеттен берілетін жәрдемақы. Сөйтсе жаңағы далада мақсат жаңағы келіп төсекке сүйрейді дейді ғой жаңағы келінді. Құдағиымен қарым қатынасым жақсы, бұлар бізді бүйтіп бүйтіп екеуміздің тілімізді ащы қылды. Мен қазір сенің абыройыңды аймандай қыламын. Күз кінәлі.
Шымкенттік азамат әйелінің қашып кеткенін жыл мезгілінен көріп отыр. Айтуынша, сүйіп қосылған жары құс қайтқанда баса оған жаққа кетіп қалады екен. Ол тіпті 6 баласын 6 жаққа қалдыратын көрінеді. Алайда қайыненесі күйеу баласының айыптауын босандыраққа балады. Оның сөзіне сенсек, қызының көше кезуіне күз емес, күйеуінің жұдырығы кінәлі екен. Студияға Гүлзаттың анасы Шырын Төлегенованы шақырайық. Қош келіпсіз. Абайлаңыз. Қай жаққа келіп отырасыз? Күйеу балаңыздың жанында отырасыз ба? Жоқ, аррақ барасыз ба? Иә, шақта отыра берем. Бір-бірлеріңізді көрмегеніңізге біраз уақыт болып қалған шығар негізі. Жақында ғана көрдік, бір апта алдын. Амандасқыңыз, сөйлескіңіз келді ғой. Есім көрем, бір апта алдын көрдім ғой. Ал сіздіңше жарайды, үлкен кісі келді жатыр. Мен басым дейі болған амандаспаймын. Әрине, мен сізді түсінем, бірақ күйеу балаңыз не дейді екен? Оның әрекеті маған түсініксіз болып жатыр. Анаңыз да адам ғой. Амандаспайсыз ба? Бұл амандаспайды ғой, бұл сондай ғой. Қалайсыз? Үнемі сондай ма? Үнемі сондай, біз бұған жалынамыз. Сұрап амандасу керек, айтып, ескертіп. Үйіне қыдырып барғанымызда да, неге келдіңіз? Мен сізге кеме деген едім ғой, деді ғой маған. Ал не дейсіздер? Қойыңызшы, сіз сондайсыз ба? Мына мен енді сізге айтайын. Бір минут. Бұл да, тоқтаң, мен бұның не сөйлеп жатқанын жерде естіп тұрмын да. Иә. Менің қызымды не көрмеді? Мен айтайын, жастайынан алды, бір үйдің кірпішін қойдырды. Бір үйдің топырағын шелекпен тасыды. Бұның детский ақшасы, 6 бала туған болса, 6 баласының ақшасы, 21 мыңдық ақшасын бәрін алып сол үйге жұмсады. Керек болса, мен өзім үйімде ұстамды апарып, үйін құмсуақ істетіп бердім. Ақырында менің қызымды жәдепке шығарып, үйіне қуып шықты. Сонда менің қызымның пейнеті жақсы, өзі жаман ба? Мен қызымды үйімде ұстап отырам, бірақ үйімнің бәрін қиратып кетеді. Айнам бар ма, басқам бар ма? Енді өзіңіз ойлаңызшы. Қиратып кетсе неге полиция шақырмайсыз? Кеше мен бала шақырмадым, не үшін? Просто күйеу бала мен қызым жақсы болып кетсін. Өмірлері жақсы болып кетсін. Енді нашар тұрса онда неге қызыңызды ажыратып алмадыңыз? Қызымды ажыратып алмақшы болдым. Балаларды неге алып кетпедіңіз? Қараң, қызымды ажыратып алмақшы болдым. Үйге әкеліп отырам ба, уже бұл осындай тірлік қылама, үйге келеді, апа, болды, ондай болмайды дейді. Кей мен ойлаймын, қойыңызшы, айта досым бар, дұшпаным бар ғой. Қызым айтам, сен отыр тыныш. Байдың сөзі әр уақытта бай үлкен. Сен бір сап пәсте жүр. Қой бер, бай айтады, қояды. Енең айтады, қояды. Қой бер, сыйлай бер. Өзіне саят шын мәнінде әйеліңізге кірпіш тастып. Қайтар жерім ба? Мен алдымда келет. Мақұл апа, бәрі жақсы дейді, үйіне барған екен көрсетеді. Өзіңіз ойлаңызшы, күніге сен жәлепсің. Сен жәлепсің дей берсе. Жарайды енді кетіп қалды балалармен. Онда неге құрбысына балаларды тастап өзі кетіп қалады? Құрбысы емес ол. Ағайындарымның қызының қызы. Соның үйіне бардым, мама дейді. Сізге барсам, сізге өрге саят келеді, сіз саятқа мені қосып жібересіз деді. Қазір өзіңіз ойлаңызшы, менің қызым кетті. Үйіне тоқал апарып отырғызып қойыпты, сонысы дұрыс па? Мына тоқал апарып отырғызып қойған. Жоқ. Кеше барсам, үйінде бір қатын жүр дейді. Бұл кем десе, менің тоқалым деген. Апа, енді мен сізді түсінемін, бірақ 14 мәрте үйден кетіп қалу деген. 14 мәрте кеткен өтірік. Бір мәрте карантин кезінде кеткен. Сонда 14 мәрте дегені өтірік қой. Өтірік. Бірақ мәрте кетіп қалу отыр ма? Екі рет, осы екінші мәрте. Мен қазір сенің абыройыңды аймандай қылам. Жоқ, сен айт. Мен бүгін қызыммен кездестім. Айта берейін ба? Айта беріңіздер. Маған қараң, айта берейін ба? Әрине. Айтқанда міне мынандай болған. Бұл бірінші мен қызымды осы 8 жыл 9 жыл алдын туған күнде алтын сырға апарып сақтым. Ертесіне мама алтын сырғаңды бер деп айтты деді. Сөйтіп шешіп бердім деді. Берген едім сырғамды алды да деді, ақшасын жоқ қылды деді. Кейін бұның заттарын сумка пумканы жинап жүрсем спичка тауып алдым деді. Теорт тауып алдым деді. Ішін ашып қарасам ішіне көк шөп шықты дейді. Мынау не мына көк шөбім деп айтсам дейді. Мен бұны түрмеде жатқан балдарға апарып беремін деп қолынан жұлып алды дейді. Енді бұған не дейсіздер? Нарша алған бұл. Сөйткенде соны апарып берген өзінің түрмеде жатқан. Бұл түрмеде жатқан алдын. Құдағиыңыз мен қарым қатынасыңыз қалай? Құдағиыммен қарым қатынасым жақсы. Бұлар бізді бүйтіп, бүйтіп екеуміздің тілімізді ащы қылды. Сіздің құдағиыңыздың да пікірін тыңдайықшы. Құдағиым менің келін туралы не айтады екен, қандай пікірде, не себепті кеткіншек, келіншек деп атауға мәжбүр екен? Тыңдайық. Қоя қойшы мынаны, алмай-ақ қойшы десем балам көнбей алды. Сол алғаннан кейін енді үйде отырдық қой енді. Сөйтіп
ол екі күннен кейін көшеде қыдырып жүр ғой, айналайын келін деген көшеде қыдырам. Ойбай, қай бетімді айтайын, айналайын, мынауың дұрыс емес қой, келін болып сен кеше келдің, мынауың дұрыс емес қой жүрген деп не қылдым енді. Алғашқыда біз оны қыз деп қабылдадық. Сөйтсе ол оказывается қыз емес екен. Ол бір жерге барып шыққан екен. Сол өзі біздің үйге келгеннен кейін 16-ға толды ғой ол. Содан бір бала туап сала басталды, қашады. Мынау барып артынан қолап алып келеді. Сөйтіп жүріп, әртеуір қой дедік, сол бірінші балада қоя сал, айналайын шырағымына белгілі болды ғой мынау. Мына жүрісі жақсы емес. Студияға сіздің құдағыңызды шақырғым келіп тұр. Гүлнафис Сатынбек ханым бұл мәселе төңірегінде не айтар екен? Тыңдайықшы ол кісінің ой пікірін. Анаңызды қарсы алыңыз, е? Сәлеметсіз, е? Нәпіс апа, сәлеметсіз бе, қош келіпсіз. Қалай жағдайларыңыз? Өте әдемі әйел екен, сыптай денеңіз. Рахмет, рахмет. Пысықсыз ғой соған қарағанда. Иә. Ал келініңіз туралы не айтасыз, өзіңізге тартқан ба? Келінім білмедім, өзіме тартпаған ау. Көңіліңізді қалдырды ма? Мен барғалы маған келінім жақпады. Мен мына балама қоя қойшы, айналайын осыны қоя қойшы деп қансайсам да тыңдамады балам. Андай бір жеңіл жүрістілердің ішінен шыққан ғой, мен өзіне де келінің өзіне де айттым. Қыз алдық деп ойладық біз. Сөйтсе ол 15 жасында күйеуге тиіп, бізге 16-ға толғанда келді ғой. Содан 6 бала туды келін. 6 баланы да өзім қарадым, өзім өсірдім бәрін. Мен 6 баланы тастап кетеді. Мен қараймын оған. Документі керек оған. Қалай сонда тастап кетеді? Мен соны түсінбеймін. Пособиясы керек оған. Айшай жоқ па әлде? Пособия ол балашаға ауқат ішпей ма? Ол балашаға киім кимей ма? Осы қалтасына салып алады да жүреді. Сөйтіп пожарныйда істейтін бір бала бар. Келеді екен, мен сіменге кететінді қайықтан біледі деймін да. Сөйтіп содан кейін мен жұмыста тағы жүрсем, звондайды, апам маған Нұрбол тиісіп жатыр дейді да. Сөйтсе жаңағы далада мас жаңағы келіп төсекке сүйрейді дейді ғой жаңағы келінді. Содан кейін мен келінге айтпаймын ба, ә, келін, сенің бір көргеннен сен төсекке ешкім сені сүйремейді дедім. Келін болып түскеннен кейін, үш күннен кейін жаңбыр жауып тұрған, қарасам келін жоқ. Кішкентай балам бар, сол екеуі жоқ. Әй, бұл қаяқта келін? Сөйтсем көшеден келеді, ой, бұл кеше келдің ғой, айналайын шырағым ау, жұрттар күледі ғой, мынауың не келін далаға. Көше демекші, қазір экранға назар аударайықшы, біз көршілерден сұраған едік, шын мәнінде осындай әйел балаларын қалдырып кете бере ме? Қарны ашып болып жүреді, өйткені байқаймын үйде балама беріп жатқан кезде оған да беремін. Сұраймын да, қарны ашып тұр ма деп, иә дейді ол. Балама не беремін, бұған да соны беремін. Азанан кешке дейін біздің үйде жүреді. Сағат 10-да келеді, азанда. Кешкі 6-7-де қайтады. Оған дейін келіп іздеп, мен балам қаяқта демейді ол. Өзі келіп, кетіп жүре береді бала шағасы. Оған қызықты болып көріне ма, сырт жақ қызықты болып көрінеді да, көңіл көтерген, там құрбыларымен жүрген, налаққа қарағанда ол жақ қызықты болып тұрады. Біріншісі мен соны айтатын. Екіншіден ода жаңағындай психологический бар ма деп ойлаймын. Сондай жерлерге қарату керек ау деп ойлаймын. Психотерапевттерге, врачтардың может көмектер тиіп қалар деп ше. Бірінен кейін бірін туды. Одан кейін тастап кетті ғой бала шағасын өзін осы жерге тастап. Сол кеткеннен жоқ болып кетті. Одан тағы іздеп келді. Оны іздеп келген уақытта біраз жүреді. Тұрады әшейін бір екі ай. Одан кейін қайттан тағы да жоқ болып кетеді. Ол жоқ болып кетсе тағы да іздейді бұны. Ол бала шаға шырылдайды, жылайды. Келгенде де ол кәдімгі келін ұқсамайды. Келеді, бүйтеді, ана орамалды тартады да шығады да көшеде жүреді. Үйде де жүрмейді. Бұл кісі үйде жоқ па, бала шағаны тастайды да аяққа барады, болмаса көшеге кетіп қалады. Ешқандай мейірімі жоқ ода. Аналық деген мейірім жоқ ол да. Әшейін жүріп қалған не ғой, қыз дейін десем қыз деп айта алмаймын да оны. Малдан да жаман болып отыр ол. Алтауында бәнсаға алып жатқан осы кісі. Ешқандай ол келіні деп мен айта алмаймын. Ол жүрген біреу әшейін, көшеде жүрген адам ол. Ол көшеде жүрген, әптен уже соған үйреніп қалған. Былтыр өзі ровоға кіріп қуанып жүрген. Қалаға көшкелі бері жаңа осы құрбылар тауып алып, иә, кешке тамай мен жоқ көзі қалдыруғаларым бар дейді, кетіп қалады деген, бала шағаны тастап кетіп қалады деген. Жұмыс істей ме сонда, ақша тауып келе ме, жұмыс істеп кеткен кезде? Жоқ.
Менде подруга ақшаға күн көріп жүр. Ана құдағыдың арманы. Сіз жұмыс істейсіз. Мен жұмыс жасаймын. Жұмыс істейді. Құдағыдың арманы жаңа менің қызымның қалтасына пособиясын салып көру керек. Сол ішу керек, жеу керек. Сонда қазіргі таңда әңгіме болып жатқан мемлекеттен берілетін жәрдемақы. Бұл жақта, иә. Сонымен күздің кесіріме әлде күйбең тірлік шаршатты ма? Алты баласын алты жаққа тастап, жоғалатын Гүлзат Төлегенованың ақиқаты аздаған жарнамадан соң. Әрбір сөзінде жүрсін деп айта береді. Сен келген кезде ұнамағасың маған деп айта береді. Кешке тамай мен жоқ кезде подругаларым бар дейді, кетіп қала деген, бала шағаны тастап кетіп қала деген. Жігіттер бар. Барады, ана біреуін сөйтіп туып келді баяғыда. Бір баласын сөйтіп туып келді. Жыныстық зорлық түнде көрсетеді деп жатыр ғой. Нақты айтыңызшы, сол рас па? 10-да, 11-де білмейді отыр ғой баласын қандай қажет. Енді қарай кетіп қалмаңыз деп айтам. Басым істемей қалады, кетіп қаламын сол кезде. Өзі қандай қалай сонда басың істемей? Андерге балдарым ақшасына барып келсем де, кіммен жатып келдің, кімге беріп келдің? Сол үйде биш болып жүргеніме рахмет айтпай ма? Ойбай. Күзбен кетіп, қыспен оралады. Әйелім 4 мезгілге сай 4 түрлі қылық шығарады деп Саят Рысқұлов астарлы ақиқатқа келді. 30 жастағы келіншегі балаларын көршілеріне қалдырып, көше кезіп кетеді екен. Әр кеткен сайын сабылып іздеп шаршадым. Ендігі мақсатым жауапсыз ананы жауапқа тарту дейді. Біз себепсіз сенделуге құштар деп айыпталған Гүлзат Төлегенованы таптық. Ендеше қарсы алайық. Гүлзат бүгін біздің студиямызға өзінің әпкесімен бірге келіпті. Ал сәлеметсіздер ме? Кім Гүлзат? Мен. Сіз Гүлзатсыз. Сіз бүгін... Әпкем. Қателеспесем, бір ай болыпты сіздің үйден кеткеніңізге. Бір ай емес, 23-ге кеткем. Бала шағам бәрін ап кеткен мен. Бала шағаңызды біз ауылдан таптық. Менде дәлел бар. Бала шағам бәрін ап кеткен. Бір табулин деген жерге апарттастапты. Ол мамамның әпшесінің қызы ғой. Бөтен адам емес. Ол кісінің есімі кім? Перизат. Перизат. Ендіше Перизатпен сұхбаттасайықшы. Шын мәнінде жағдай қалай болған? Тыңдайық. Экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Құрбысыз ба? Сіз кімсіз Гүлзаттың? Құрбыс емес, мен одан қайда үлкенмін ғой. Үлкен сіз е, жасыңыз. Балаларды сізге не үшін қалдырып кеткен, сізге сеніп қалдырып кеткен ба сонда? Е, сенгені рахмет. Миым ашып кетті, ақын үйде сүйіп түсті. Мамасына бер жіберді. Одан кейін мамасы сені үйіңе әкепті. Әкеме дедім, керек емес. Қанша күн жатты сонда балалар? Балалармен бірге болды ғой үйінде? Бір апта болды үйде. Ол соседтеріме араласпай қойдым ғой соны деп. Бар телефонда продуктам мен өзім бақтым. Мен сасетімде тұр. Осы жерде жүрді. Миым ашып осысы балдар деп, мен сасетіммен де араласпай қойған едім. Атаусе бұныңды балдасын орады. Жаман тәрбиесі жоқ балдарының. Шешесін өзі де қабылдамады. Шешесі қай шешесі? Ташбұлақта тұрады мамасы. Кімнің өзінің туған мамасы иә? Оны байы тауып алсын керек болса. Бала шағасы мен қатынын үй жұтып әр жыл әр ұрады екен, жәлеп дейді екен. Онда немеге іздестіріп жатырмын? Барман жеңіл жүріспен жүретін әйел деген ұқсай ма? Айтыңызшы. Дұрсы керек, білмеймін. Шыны керек. Күйеуі не үшін ұрады мұсың? Мүмкін жеңіл жүріске салынғаннан кейін ұратын шығар? Бірі табылғаннан кейін ұрды деді ғой. Бірі табылды? Алматыда табылды ма? Содан кейін көңілге жәдепсің дейді деп. Кеше Шымкенттемін деді. Кейін пошол дедім. Вообще маңыз заңдама дедім. Жетер, мамаңды звондап жатыр. Керек па, табасың мамасы деді. Осы шаңырақта болған екенсіз. Апарып тастаған ғой, содан кейін жаңа апарып тастағанда мен бірге болғанмын. Ол қорыққаннан сөйтіп айттым деді кешегі. Сонда тоқтай тұрыңыздар. Бізге сіздің күйеуіңіз 14 мәрте үйден кетті деп айтып жатыр. Сіз өзіңіз санап жүрсіз бе, неше мәрте үйден кеткеніңізді? 14 мәрте кеткен жоқпын мен. 15 пе? Келе салып кетіп жатырсың ғой. 12 жыл сол жақта тұрдым. 12 жыл тұрдыңыз. 12 жылдың ішінде сіз неше мәрте кеттіңіз? Сіздің санағыңыз қандай сонда? Өздері тыныштық берсе мен сол үйде отырмаймын ба? Өздері тыныштық бермейді мен де кеттім. Қанша рет кеттіңіз? Санын айтыңызшы. Неше рет кеткенім санаған жоқ. Ол жеңіл жүрісті соны іздеп келе жатырмын. Демек сіздің күйеуіңіздің санағы дұрыс қой. Нақты жауап беріңізші. Неше мәрте 12 жылдың ішінде сіз үйден кетіп қалдыңыз? 5-6 рет кеткен шығармын кетсем. 14 деген өтірік. Өтірік, 14 үшін өтірік кеткен. 5-6 да ол да аз емес. Басты сұрақты қояйықшы. Не үшін кеттіңіз? Өте дұрыс сұрақ.
Өзіңіз жауап беріңізші, сізді мұнда қаралып жатырмын. Мен бұлар жақсы болса кетпеймін. Әр түртіп ұра берсе мен не алам? Әр бір сөзінде «кімсің» деп айта береді. Сен кім ұрып? Сен келген кезде «ұнамағасың» маған деп айта береді. Енеңіз? Иә. Мен қайтып істейін. Мен жаман болсам алты балашаға тұтып беріп, сол үйді соғып, сол үйде биш болып жүргеніме рахмет айтпай ма? Ойбай, қайтыңыз. Дау енеңізден басталды ма сонда? Иә. Енеңіз айтама осын бәрі? Иә. Енеңізге ерегісіп кетіп жатырсыз ба сіз? Жоқ. Енемді, күйемді, екеуінің сөзі бір. Дұрыс болып кетеді. Бір екеуінің сөзі. Дұрыс болып кетеді. Кетуіңізге не себеп? Кім кінәлі деп ойлайсыз? Мен енеммен сиыспай кеткен, енем күн көрсетпей маған кеттім. Жоқ, сіз неге қалай ол сөзге сіз мүмкіндік бердіңіз олай айтуға? Егер сіз шынымен де ол сөзге лайықты болмасаңыз, сіз неге ол сөзді тыңдап қайталай бір рет кеткен екен? Жақсы, сіз бір рет кеттіңіз, ол сөз сіздің жаныңызға батты. Сіз ол атқа лайықты емессіз, сіз тазасыз. Бірақ неге сіз қайтып бардыңыз егер? Мамам қош жере берді. Барған сайын мен бармайын деп қанша жылады. Енді мамаңыз кінәлі болып отыр. Қош жере береді. Қош жердім, енді алты баласы бар. Саят келеді, осы жақсы жасаймыз, енді апа болды дегеннен кейін алты баласы болған екен, тұрмыстары жақсы болсын. Гүлзат, кешіріңіз, сізде айналаңыздың бәрі кінәлі, тек сіз ғана кінәсізсіз ғой. Мен шындықты айтып отырмын ғой, енді шындықты айтып отырмын. Сіз жақсы анасыз ба, жақсы жарсыз ба? Енді өзгелерді сынау алдын, ең алдымен сіз өзіңізге қарау керексіз ғой. Ой, осы студияда ақ сөйлейтін бір кісі бар шығар деп үміттенемін. Ол сіздің қайнатаңыз болар. Қайнатаңызбен тым болмаса бір жөніңіз түзу ме? Қайнатамен жақсы тұратын. Тыңдайықшы ол кісінің айтқан әңгімесін. Сіз туралы не ойлайды екен? Оны өзінен өзі кетіп қала береді. Жыл сайын пәленбай жыл болды келгелі түскелі бер. Бір екі бала бар кезінде айтып еді, бұл әйелді құртсашы деп. Екері кетеді өзінен өзі, ешкім ұрыспайды, ешкім не қылмаймыз. Өзінен өзі кетіп қалады болды. Келгелі бер кетіп жатыр ғой. Түскелі бер кетіп жатыр ғой. Өзінен өзі балам алып келе береді, алып келе береді. Нағыз соған жабысып қалдыңыз ба? Басқа әйел әперейік дедік болған. Ол оқытпайды да, қарамайды да балаларын. Кір қожалық қылып жүре береді көшеде де. Үстінде қаратпайды ғой баласын, жумайды, не қылмайды. Тәрбие жоқ, тәрбие бермейді оған. Өзі қандай болса сондай болады. Ана үлкен қызы да сондайға ертеді ғой енді. Соны көргеннен кейін үлкен қыз да соған елейді. Жігіттер бар. Барады, ана біреуін сол жақтан туып келді ғой баяғыда. Бір баласын сол жақтан туып келді. Білмеймін, оны сол жақтан туып келді, кетті бір жыл сол жақта жүрді. Ажырасқан жақсы ғой бұрын, қайса-қайса кете бергеннен гөрі. Не керек бар оның? Басқа әйел әпереміз дедік балаға. Оны көнбеді, бұл да жүрді ананың соңынан. Бұндай келін не керек бар? Кете береді, кете береді. Не қыламын мен әркімнің астына не қылған адамын, келін. Рахмет, ата, рахмет. Бір баланы басқа жақта жүріп туып келгеніңіз рас па? Бәрі осын баласын, мен қақтан туып келем. Бар, біреуі бар. Күмән тағатын балаңыз бар? Бар, бар. Атын айта, атамайтын шығар сізе? Атамай қойық енді, бар біреу. Саят, негізінде бәрін өз балаңыздай көресіз бе? Иә. Әлде бар ма? Көреді. Өз балаңдан бәрін. Ана, семьям тату болсын деп көреді. Көрінгеннің босағасына телміріп тастап кететін ананы балалары кешіре ме, сағына ма? Аздаған жарнамадан соң білеміз. Бұл жолы қысқа жетпей табылды. Алты баласының анасын іздеп келген Саят Рысқұлов ақыры әйелімен жолықты. Күз келсе, көше кезуге құмар келіншек күйеуінің таққан аяғын теріске шығарып отыр. Оның айтуынша отағасы қит етсе, қол жүгіртіп қорлайды екен. Бас сауғалап қашудан басқа амалым жоқ дейді келіншек. Перизат, сіздің үйіңізге де жиі келеді екен ғой, иә? Иә. Ұрсып мен үйіме келетін. Қандай күйде? Не себепті келеді, не дейді сонда, айтыңызшы? Айтатындар, жүзекші, жүзекші деп келеді, талай мен үйімде де болған бол, талай бала жағасына да қарағам өзім, талай сол жерде теплица ашып, бала жағасына ақша істеп алып келетін, мен де өзім екі бөлмеде жеті бала жағам бар менің де өзімнің. Бұның да бала жағаларын кіргізіп қарағам. Ақиқат та енді ол шындық. Сіздерге айтуға ұялып отырған шығар енді бұл. Мен сөйлестім жаңа. Түнімен тыныштық жоқ, зорлық-зомбылық жасайды маған дейді. Түнімен ішеді дейді, балдарды әкеп үйге дейді. Тоқтасаңызшы,
Мен айтып алайын. Сендер өздерің кінә болып, тоқтаңыз, кінә болып, мен естедім сіздерге кінә болып. Сіздерге бар, тілесе айттым ба мен? Мен вообще сіздермен сөйлеспеймін да. Өйткені сіздер адам жақтырмайсыздар. Үйлеріңізге бармаймыз да біз. Я бармаймын. Сіздердің. Бармайсың. Мен бармаймын сеніңе. Сен мен бір шай беруге жарамайсың ғой, айналайын, барғанда. Сіз кесеңіз мен беремін ғой. Сіз кесеңіз беремін. Сіз қашан келесіз мен үйіме? Сіз қашан келесіз? Ақ жаулығыңыз сай болсаңыз, жамандықпен келесіздер сіздер мен үйіме. Мақұл болды. Перизат, сонда қандай қорлық туралы әңгіме болып жатыр? Күн бермейді дейді. Ешқандай да. Айтқандары жөзекші. Анерге балдарым ақшасына барып келсем де, кіммен жатып келдің, кімге беріп келдің? Сол. Айтатын сөздері өтіп кетеді менен да дейді, бұл айтады. Ауырса не дәрісін әпермесе, не киіндірмесе, соның несі ғой. Мына өтірік емес, шешем келеді, мамамның ескі киімдерін бер жереміз киеді. Қой, алты бала шағаң бар сенің, қой, бар, бар деп осы уақытқа шейін мені мамам жіберіп отырды. Мен мамама қанша айттым, мама керек емес, ажыратып алайық, ол адам болмайды дедім. Міні. Мен айттым. Адам қымай отқан мынау ғой. Мен шын айтқан кезде түсінбей тұрмын. Сіз жақсы болсаңыз, квартираға шықты. Неге бермейсіз? Бәрін шешем берді. Көрпе төсек, пасуданың бәрін. Сіздер де ажырасып кеттіңіз. Сіздер де ажырасып кеттіңіз. 14 мәрте сіздер кетесіз. Банкында мама берді. Мен апарып. Не аламыз өтірік айтып. Сонымен Гүлзат, бір төсек орнын бала шағаңызды сағынып жүрсіз бе? Бала шағам керек ме? Олай бұны қаралай бермеңіздер. Ұрыс екі жақтама шығады. Дауласпайықшы, олар кір болса лақ деп айтушы. Бала болған екен, дауласпайықшы. Бала кімде болса, сол адам алады. Ал енді қазіргі таңда мына Саят алиментке беруге құқылы. Ал енді мына яғни Гүлзат алиментті төлеуге міндетті болады алты баласына. Жыныстық зорлық түнде көрсетеді деп жатыр ғой. Нақты айтыңызшы, сол рас па? Қалай сізге, не ұнамайды сізге төсек қарым-қатынасынан? Бұл басқа жаққа барып не қылады да соны. Тоқтай тұрыңызшы, иә? Кешірім сұраймын сізден. Ол жағын сіз білесіз бе? Нем бер дейді, ят болса да айтайын. Сол зорлық болмағанда не енді? Иә, енді оның бәрі далбаса, өтірік. Далбаса емес, өтірік емес. Жасырудың қажеті жоқ. Бізде жаңа жаман ауру деп рактың да атын атамайды. Жыныстық бұл ең маңызды ер мен әйелдің жаңа отбасындағы ең үлкен міндеттері ғой бұл. Бірақ бізде сол нәрсені ашып айтпағаннан кейін болды. Сен әйелдік міндетіңді атқармадың, сен еркек болып жарытпадың деген осындай дау шығады, түсініксіз. Бірақ соны неге өз араларыңызда шешіп алмасқа, неге келісім? Егер сізде әйеліңіз, жұбайыңыз келіспейтін болса, сіз ондай жамиде жасатуға артқы жыныс мүшесі арқылы жыныстық қарым-қатынасқа түсуге де сіздің құқыңыз жоқ. Бірақ екі егерде екеулеріңіздің араларыңызда келісіммен болса, онда ол әңгіме бөлек. Сонымен 12-де 10-дағы балаларыңыз бар, иә? Қазақстан Республикасының заңына сәйкес 10 жастан баста толғаннан баланың өзі құқылы әкесімен бола ма немесе анасымен бола ма. Баладан оны сұрайды. Оның пікірін сұрау міндетті. Иә, міндетті түрде. Қазір сұрап көрейікші, иә, балалардың пікірін жалпы баланың пікірі. Әрине. Бұл сұрақ өте қиын. Мен ешқашан да оны сұрағым келмейді балаларда. Қай анаға жақындығын тексереді. Сізге жақын ба, немесе әкесіне жақын ба? Иә, дәл осы мақсатта біз балалармен сұхбаттасқан болатынбыз. Енді шей экранға назар аударсақ. Көрмегеніме көп болды. Бір қанша күнде, 12 күндей болып қалды ғой. Сол бұрынғы кетіп қалған солар есіме түсіп кетеді. Кетіп қалғандары жиі кетіп қала ма, мың екен? Иә. Жиі кетіп қалады. Үш айлап, төрт айлап кетеді. Иә, неге кетіп қалдым десем, үндемейді. Солай сұрап. Білмеймін, сол подружкалармен жұмыс істеп жүреді деп ойлаймын. Білмеймін, енді ол жағын кешіру керек сияқты. Ал сен өзің мамаң іштей кешірдің бе, әлде өкпең бар ма? Өкпем бар. Қайда кетіп қалды деп айтатын едім. Одан кейін? Болды. Енді бар, кетіп қалмаңыз деп айтамын. Балаңызға қандай психологиялық травма жасап жатсыз? Баланың айтып жатқан ақиқат. Демек 3-4 айға
кететініңіз рас. Бір емес, бірнеше мәрте. Бірет ақ кеткем, сол екі Алматы болды. Сіз күйіңізден қашып кетесіз бе? Қалан күндер әшім үйінде болғам. Мен бірет ақ кеттім. Қайда барғаныңыз жарайды, маңызды емес. Күйіңізден қашып кетесіз бе? Әлде өш алу үшін кетесіз бе? Не үшін кетесіз? Өш алу емес, мен басым істемей қалады. Кетіп қалам сол кезде. Қалай сонда басым істемей? Күнде түтілей берсе кім отырады? Мен ажырасам деп кетемін, мені өзі кеп алып кете береді, алып кете береді. Мен бара бересіз, бара бересіз. Енді шешем қош жүр. Ұнайды соның осы еркектің келіп, аяғыңызға жығылып алып кеткені. Келіп, шешем мені қирата берсе, мен қирата бергізбеймін ғой. Иә, күйеу балаңыздың бір рет келіп, бір екі рет келіп қиратқанына шыдай алмай, қызыңызды жіберіп отырсыз. Сонда қызыңыз 14 жылдан бері соған көніп келе жатыр. Демек сіз өзіңізді ғана ойлап отырсыз, ол қызыңызды емес. Елдің сөзі, яғни елдің сөзіне құрмет қалады, сіз ұятқа қаласыз. Жоспарларыңыз қалай? Қандай? Саят мырза? Мен уже ажырасуға бекінемін. 15-ші мәрте кешірмеймін дейсіз ғой. Жоқ. Сіздің өтінішіңіз орындалды. Сіз әйеліңді іздеймін дедіңіз. Мен әйеліңіз. Енді заңды түрде жаңа қайда болғанын айтқан жоқ, білмейміз. Әлі айтасыз ба? Не істеп жүргеніңізді? Не істегенде осы маған жақын туысқан әпшемнің үйінде болдым, жаңа Гүлнара деген. Көзіне шөп салған жоқсыз ба? Жаңағыдай жерге апару мүмкін бе? Мен дәлелім де бар теплицада істеп жатқан. Өткенде өзі де көрді, видеобезікпен көрдің ба? Адалмын дейсіз ба? Көрдің ба? Жарайды, жарайды. Көрсеттім өзіне де. Мен сенбейік. Адалсыз ба? Арыңыз таза ма? Таза. Оны тексеру әрине оп-оңай. Бірақ мен сіздің сөзіңізге ақ сенгім келіп жатыр. Көрсеттім өзіне де, көрсеттім мен. Сонымен Саят мырза, сіздің шешіміңіз? Болды. Ажырасуға арыз берем дейсіз. Yeah. Бала шағамды өзім асыраймын дейсіз бе? Шамаңыз жете ме? Жетеді. Бермейін бала шағам. Мені өлтіріп сосын алсын бала шағам. Бала шағам сен. Мен өлемін сосын алады бала шағам. Мен бастақтайым бала шағам. Сіз сотқа талап қойыңыз керек, талап арыз қойыңыз керек. Ересектердің ерегесінде Жина ханым қыз кеп балалар зардап шегеді. Қазір біз міне видеодан көріп жатырмыз. Балалар әбден тарығып жүр. Қарны аш, қарны тоқ емес. Көйлегі көк емес деген көршіңіздің әңгімесі соған. Өздерін адам болған екен айта береді. Айтып жатырмын ғой, балдарым керек, мен өлтіріп сосын алсын деп айтып отырмын. Кетсе болды, документін әкетеді, балдарын пасыға. Не үшін сізге керек бала? Тастап кеттің жолға енді. Тастап кету үшін бе тағы да? Неге тастап кетемін? Өзім барып асыраймын, жұмыс десем де біреудің жұмысын да асырап бағамын. Балаларыңыз үшін өсіп өніңіз, курсқа жазылыңыз, өзіңізді оқытыңыз. Өйткені балаларға сауатты, салауатты және даналы ата ана қажет. Ерлі зайыптылардың бүгінгі айтысына қарап, оларды айыпты, зайыпты дерсің. Бұл дауға нүкте қою үшін Саят ажырасуға бекінді. 14-ші рет кеткен келіншегімді кешіре алмаймын дейді. Хош, жүректің де шегі бар. Кешікпей келем деген анасын тосып, еліндеумен жүрген балалар кіммен қалар? Мұны әрине сот шешеді. Ал біз үлкендер перзенттерімізге берген уәдемізді орындайық. Себебі олар бізге сенеді. Бізді әрдайым күтеді. Сау болыңыздар.